араластырыңыздар. Бүгін сіздермен өте дәмді пішеңдер жасайтын боламыз. Бұл үшін бізге керегі ұн, жұмыртқа, май, қант, ванилин, қосылтқыш және шоколадтар. Бұлардың мөлшерлерімен төменгі жақта жазып қоямын. Видеода жазылып отыр, осыдан қарап алуларыңызға болады. Сонымен біз алдымен қантымызды және жұмыртқамызды салып, жақсылап отырып араластырып аламыз. Біріншіден сосын сары майымызды саламыз 2 ас қасығы. Оны да жақсылап отырып араластырып аламыз. Сосын 1 стакан, толы 1 стакан ұнымызды салып, сосын қосылтқышымызды, яғни соданы саламыз. Сосын ванилинімізді салып, бұларды да жақсылап отырып араластырамыз. Негізі бұл берген мөлшерлерді сіз көбірек жасаған кезде сол 1-2 немесе 3 есе көбейтіп материалдарды жасауыңызға болады. Сонымен ең соңында дайын болған қамырымызға жарты стакандай шоколадымызды салып, кішкентай шоколадтарымызды салып, араластырып аламыз. Сосын осылайша 1 сағатқа тоңазытқышқа қойып қойсаңыз тіпті жақсы болады. Ал егер уақытыңыз жоқ болса, тура пешімізге келетін табамыздың астына жабыспас үшін майлы қағазды салып аламыз да, сосын бір-бірінен ұзақ қылып, былай өйткені олар пысқан кезде былай жайылып, сондықтан тиіп кетпес үшін бір-бірінен ұзақ қылып тізіп аламыз. Сосын алдын ала ысытқан 180 дәреже пеште 10 минутқа пісірасыз. Қарап отырып, пешіңіздің қызуына байланысты қарап отырып, кішкене қызарған кезде алуыңызға болады. Сонымен біздің пішеңдеріміз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Қонақтарыңызға келгенде сүт пен шайдың жанында сыйласаңыз өте ұнайды деп ойлаймын. Видеоларыңызды көргендеріңіз үшін көп рахмет. Лайк басуды, каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.